Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламаларымызда біз қақпа жайлы айтамыз. Жалпы сіз қандай қақпаны таңдар едіңіз? Дәл осындай қазақша ойлармен өрнектелген бе? Әлде дәл мынадай үлгідегі ме? Жалпы қақпа таңдауға келген кезде сараңдық танытпау керек. Неге? Себебі қақпа ол үйіңіздің сәні деуге болады. Ал енді қақпалар жайлы әңгімемізді дәл осы жерден бастай берейін. Мен мына қақпаларға бір түсіндірме беріп жіберейін. Бұл қақпалар қазақша оюлармен жасалған. Бағасы 400 бен 700 мыңның арасында. Ал қазақша оюмен жасалған қақпалар ол қолдың жұмысы. Қазақша оюлармен жасалған дүние ол қазақылықтың белгісі. Ал осындай қақпалар қалай жасалады, кім жасайды, қайсын таңдаған дұрыс, оны сәлденген білесіздер. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізге қақпалар жайлы мәлімет беретін міне Айдын деген бауырымыз. Ал енді Айеке, өзіңіз ақпарат берсеңіз, жалпы қазіргі таңда құрылыстар қызу жүріп жатыр. Көпшілігі күзге қарай қоршауын қоршап, сәнді қақпасын орнатуға тырысады. Міне біздің қасымызда бір тамаша қазақша оюлармен өрнектелген сән мен салтанат жарасқан керемет қақпа тұр. Міне осы қақпа бар, басқа да қақпаның түрлері бар. Енді өзіңіз ақпарат берсеңіз, біз қандай қақпалар таңдағанымыз дұрыс. Алдымен бір қақпалар жайлы мәлімет беріңізші. Қандай материалдан жасалады? Бұл шыдамдылығы қандай деген сияқты. Қақпалар жайында мәлімет бергенде мынау енді қазақша ұлттық ою деп аратады ғой осыны. Елдер көп қойдыртады дегенсіз. Бұның несі бағасы өте былай қолайлы ғой, 700 мың теңгеге. Жақсы бар ота. Әлі материал қалың. Стойкасы да қалың, несі де қалың, биік. Қазақша оюланған да әрі. Енді бұл материалы қандай материал? Жаңа темірдің қалыңдығы бар, салмағы бар. Темірдің қалыңдығы, каркасының қалыңдығы үштік, листісі екі. Сонда мынау жер ашық, мынау ою. Бұған енді қанша уақытыңызды жұмсадыңыз? Қанша уақытта жасалады? Бұл шыдамдылығы қандай бұны? Шыдамдылығы оны бір ай шамасы да жасалады. Бір ай шамасында. Бірақ шыдамдылығы енді біраз тұрады бұл. Жақсы барады, качествосы мықты. Бұның ерекшелігі қандай? Өзге қақпалардан. Ерекшелігі ұлттық оюда ғой. Ерекшелігі. Қазақша ұлттық оюда ғой. Мындай барады жоқ қой. Былай айтқанда қазіргі таңда да. Бұндай сонда дәл осындай үлгіде жасалатын қақпалар қазір көп адам жасамайды. Жасамайды ғой. Жасаса да бірең сараң. Бірең сараң. Енді бұндай ой қайдан келді? Қай уақыттан бері жасап жүрсіз? Қаншалықты бұған тапсырыс келеді? 2 жыл болып жасап жүргенімізге қазақша ұлттық ой. Оның бұл ойды алған себебіміз енді потолок жасайтын жігіттерді білесіз ғой, қазақ ұлттығын. Сол жігіттерден бұзауларына қарап осындай неге жасамасқа деген ой туындап, содан кейін қазақша ұлттық барота жасап, содан басталды ғой негізі қазақша ұлттық. Қазіргі таңда дәл осы қазақша оюға деген халықтың ықыласы жоғары. Мынау біреудің тапсырысымен жасалды ма? Иә, біреудің тапсырысымен жасалады. Тапсырыс қой, бұл жерде көбінесе заказбен ғой. Сол кісілердің тапсырысы бойынша қазақша ойынын жасап беріңіз деп осы нені сызып, өзім оюлап құрастырып, жан жағына келтіріп, бірнеге нақышты сыйдырып ойып жасап беріп отырмын. Енді мынау алтын түс болады. Мынау оюлар, мынау ою алтын түспен боялады. Алтын түсті, мына қоңыр, асты қоңыр болады. Мынаның арт жағында қаңылтыр бола ма? Болады қаңыр. Әлі бітпеген ғой, негізінде бар оның қаңылтырлары. Екілік несі, қалшинасы қалыңдығы да екі. Екі де. Ананың бәрі мынаны бар, не қылады ғой, жақсылап жасалынады. Мынау әлі бітпеген түрі ғой былай. Жалпы мынаның бәрі кетеді, мынаның бәрі жабылады. Жалпысынан алған кезде мынау сосын бітеді, боялады. Біткен кезде боялған түрі басқаша не береді да, ойы өзі көрінеді да, қазақша ойы. Ойы өзі сыртқа шығып, ерекшеленіп көрінеді. Көрінеді қазақша ойы. Енді жақсы, осындай да қақпалар бар. Жасауға болады. Енді мысалы мен келсем, мен сияқты өзі сізге бір кісі келіп, маған мынандай ойымен болса, мына жағында басқа ойы болса десе, сіз оны жасап бере аласыз ба? Жасап береміз ғой, сызып келтіріп көрсетеміз ол кісіге. Былайына мысалға, қандай ойы өзінің ойындағы. Сол ойды қай жерге қой десе, қойып береміз ғой, сызып қалай келтір десе. Солай сызып береміз. Ойынша кез келген қиындықта жасай бересіз. Жасай береміз. Кез келген қиындық қой сол. Мына қақпа енді 700 мың теңге дедіңіз. Кей адамға бұл қымбат
Сондықтан да, қол жетімді бағада қандай қақпалар бар көрсетсеңіз? Қол жетімді қақпаларды отырғанда, мынандай простой түрде қақпалар бар ғой. Бұл енді жан-жағы ашық, қарапайым екен, не? Бұлар енді қазіргі біздің қарапайым халыққа қолайлы, әрі қол жетімді ғой, бағаға қалтасына қараған кезде бұлай. Бұлардың бағалары қаншадан болады? Бұлардың бағалары 150 мыңнан басталады, 200 сондай, 150 мың, енді оның размеріне, сложностына, узорына байланысты. Мынандай дайын узормен простой, артында лист болады. Енді бұдан басқа түрлері бар ма? Бар, бар, бар. Орташа бағада енді көп халық қолданатын воротовар, қақпалар мысалы. Ол жайында енді бар. Көрейік онда, қандай екен? Көріңіз. Бұл қақпалар несімен ерекше енді? Олар енді әрқайсы өзінің узорымен, әр сложностына байланысты. Мына қақпа мысалға, ана қақпаға ұқсамайды. Бұл қақпада мысалға өзінің несі бағасы 350 мың теңге. Ана қақпада мысалға қақпа, бұл да сол бағада тұрады, бірақ несі басқа. Мынаны енді алшақ-алшақ қоюлар, иә? Бұны сүреті басқа басқа ғой мұның. Айтқанда қарап отырсаңыз, сложность болса, листің атына түседі. Қарап отырсаңыз, бұның басқа. Мынаның арасы ашық болады екен, иә? Жоқ, бұл басқа да. Мынаның жан-жағында мысалға мынандай узорлармен болса, көгілмен. Бұда жоқ мысалға. Сондай. Мынау енді өзінше бір өзінше жақсы барады ғой. Үлгісі бар. Мынаның өзінше бөлек үлгісі бар, иә? Енді бұның қақпалардың бағасы бұлардың мына оюларына байланысты өзгере ма? Өзгереді ғой оюларына байланысты. Общий сложность дейді енді узорларына байланысты өзгереді. Өзінің енді әрбір материалына кеткен материалға оның жұмыстың қиыншылығына байланысты ғой енді жұмыстың қиыншылығы қандай материал кетеді. Материалдың қалыңдығына байланысты, оның жұқалығы, қалыңдығы. Жұқа болған сайын арзан болады. Қалың болған сайын енді қымбат болады да көбірек. Көбірек салған сайын қалың материал қалған сайын ол жақсы болады. Бұлар енді жаңағы екі жанындағы діңгегімен ғой, иә? Екі жанындағы стойкасы, бәрі замок. Жақсы. Барлығымен ғой. Жақсы, түсінікті. Енді қараңызшы, кейбір қақпалар болады ғой, жылжымалы қақпалар. Астында жаңа дөңгелектер болады, ары бері жылжиды. Ондай қақпалар бар ма? Жалпы олар бағалары бұлармен айырмашылығы бар ма? Бар, бізде мысалға жасалып отыр мына. Жылжымалы қақпа. Мына бағасы кішкене бұдан қарағанда ең жасалып жатыр, иә, мына ғой. Иә, ең жасалып, қымбат жүреді. Бұл қымбат болады. Не үшін қымбат? Не үшін дегенде, бұда көбінесе астына стойка кетеді, екі жағына балтысы бар мысалға. Бұда материал көбірек кетеді да, өйткені екі жағынан 4 метр болса, яғни тағы да 4 метр. Лишнимен алынды. Анау қақпаның өзі. Иә. Ал мына жерде жатқан мына 4 періште? Бұл мынанда запасы, перевес дейді. Артық мына жақта салмақты ұстап тұратын, иә? Салмақ. Екі ашылатын қақпаны қою, ол енді әркімнің ыңғайлы өзіне әулесі кең, көше жағы кең болатын болса, оны қоюға болады. Енді әркім өз ыңғайына байланысты. Енді ондай орын жоқ болатын болса, көшеге ашатын болса, ауластар, көше тар. Ауластар, көше тар болатын болса, әрине қымбат болса да осы жылжымалы воротаны қояды. Енді өзіне ыңғайлап қойылады ғой әркім өзінің қалтасына. Бұның да арзандары да бар да, бұның қақпаны да арзандары бар. Енді айтып отырмын ғой, бұның да қымбат емес асы енді. 500 мыңнан арзандар бар ғой қақпаларында, 300 мыңнан бары жылжымалы. Енді онда талшын материалының несіне қарайды. Материалының сапасына, сапасына қарайды. Оның жаңағы өрнектеріне, өрнектеріне, общий жаңағындай қиыншылықтарына, несіне, бәріне есептеледі. Ал енді маман ретінде жаңағы қақпа аламын деушілерге айтар кеңесіңіз бар ма? Айтар кеңесім бар енді. Қақпа істететін кезде енді заказ беріп болмаса, өздері жасайтын болатын болса, жақсы материалдан жасаған абзал ғой енді өздеріне. Жаңағындай сіз айтқандай кесіліп, түсқамас үшін, құламас үшін, қисаймас үшін, майыспас үшін жақсы материалдан жасау керек қой. Рахмет, осы қақпа жайлы мәлімет бергеніңіз үшін. Енді өздеріңізге де табыс тілейміз. Жаңағы қазақша оюмен, басқа да өрнектермен өрнектеген қақпаларыңыз бір халықтың игілігіне жарасын деген ниеттеміз. Алла разы болсын. Қадірменді телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда дәл осындай қақпаларды көрсетуге тырыстық. Ал енді таңдау өз еркіңізде. Ал біз сіздерге сәнмен салтанат жарасқан, қалтаңызға тиімді, мықты, сапалы қақпаларды жасап алуға тілектеспіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.